сәлем достар қалайсыздар қалай жағдайларыңыз сіздермен бірге кореяда тұратын мен құлпынай бүгін сіздерге тағы да жаңа бейнежизамен келдім бейнежазваның тақырыбын көріп тұрғандарыңыздай кәрістердің ұзақ өмір сүруінің құпиясы құлптынай сіздерге құпия алып келетін болды ғой <құлтай> <құпия> бүгін сіздерге дәл осы тақырыпта бейнежазо түсіретін боламын бірнеше құпияларын айтып өткен болатынмын соның ішінде де кәрістердің ең көп қолданатын және де күнделікті өмірде қазір қолданып жүрген құпияларының бірі ол әрине жалпылама диагностикадан өту осы жайында сіздерге айтатын боламын негізінде кәрістер өз еркілерімен қалап екі жылда бір рет бір жылда бір рет өз еріктерімен барып тексерілетін адамдар да бар шығар бірақ көп жағдайда жұмыстан егер сіз жұмыс істейтін болсаңыз бизнесіңіз болатын болса жұмыс істеген кезде мемлекеттен сіздің үйіңізге қағаз келеді барып тексеріл мына уақытқа дейін барып мына жерің тексеріл деген қағаз келеді ал енді дәл осы қағаз келген кезде барып тексерілмей қойсам айыппұл төлеймін ба деген сіздерде сұрақ пайда болуы мүмкін ешқандай да айыппұл төлемейсіздер бірақ егер де тексерілген уақытта тексерілмей кейін сол жеріңіз ауырып баратын болсаңыз емделетін кезде мемлекеттен ешқандай да көмек болмайды ал егер де тексерілеген кезде барып тексерілетін болсаңыз онда ауру шығып құдай сақтасын бір жеріңіз ауыратын болса онда мемлекеттен сізге емделуге көмек болады сол үшін де кәрістер бұлар негізі кәрістер мемлекеттің айтқанын қатты тыңдайды ғой заңдарын қатты ұстайды барлығы уақытысында барып тексеріледі мысалға қазір бізде думанға үйде маған өткен екі күн бұрын сообщение келді думанның тісін тексеру керек мына күнге дейін тісін тексертіңіздер қазір тіс тексеретін уақыт деп келді сол уақытта барып біз тісін тексер керек сонда барып егер құрттаған тістер болатын болса арзан әрі мемлекеттің көмегімен барып емдете аламыз ал биыл бармай келесі жылы баратын болсам қа, білем қанша сумма шығатынын сондықтан дер кезінде жетіп барғанымыз жақсы қазір қалай ойлайсыздар бұрындары ата аналарға әрине бір керемет бір сыйлықтар сыйлаған бір жақсы көрінетін болса қазір кәрістердің көбісі ата аналарына не қолма қол ақша сыйлыққа береді не дәл осы жалпылама диагностика скрингтан өту чекап деп атайды ғой дәл осы чекаптың купондарын береді осы купонды айтқан кезде қайтып береміз білсізер бізде ата енемізге туған күніде бергенміз оларға жай ғана чекаптан өтіңіз деп қолына ақша беретін болсақ бармайды қандай да бір амалмен ол ақша өзімізге айналып келіп қалады ал егер де купонды беріп мынаған барыңыз дейтін болсақ ол да бармай қалып кетеді қалай айтып беру керек ата ана бару үшін мына күнге дейін бармасаңыз мына купон күйіп кетеді ақшаны қайтып қайтара алмаймыз құры бекермен ақша аспанға ұшып кетеді деп айтсақ қана сол датаны қарап отырып барып тексеріліп келеді ата аналарымыз жандары мысал әшейін көңіл ғой өздері күйіп кетпесін қойшы осы бала шағамның ақшасы күйіп кетпесінші барып тексеріліп келеді соның арқасында мысалға ә, ата әнемізді былтыр біз тексеруге жібердік деген аурулардың бар екенін көріп алдын ала ескертіп қазір дәрімен емделіп жатыр егер сәл кешіккенімізде оны құдай сақтасын ертең операция басқа басқа болатын еді сондықтан да әрбір кәріс қазір кәрістің бала шағалары ата аналарына осындай бір сыйлық беріп жатады кейде өзім анама да барыңыз тексеріліңіз көріңіз қарасаңызшы деп айтып жатамыз ғой қорқам де деп де айтады ғой қорқам барсам бір үлкен ауру айта ма деп қорқамын деп айтады негізі біздің осындай қазақшылығымыз бар Қорқам қой берші қой мені қой берші біз ең соңында қой беріш мен қалып кетеміз ғой негізі өзіміз менің денсаулығым денімнің сау болсам ғана өзіме керекпін басқаларға керекпін ғой сондықтан өзімізге қарасақ деп айтамын кореяда жалпылама скринингтан өту чекап қанша теңге тұрады және қай ауруханада қандай программа қанша ақша болады бүгін соны сіздерге айтып өтетін боламын ең бірінші алдымен аурухана бұларда бірінші екінші үшінші төртінші дәрежелі болып бөлінеді бірінші екінші дәрежедегі ауруханалар сіздің есігіңіздің алдындағы кішкентай ауруханалар немесе ауданыңыздағы кішігірім ауруханаларды айтады ал енді үшінші дәрежелі ауру аурухана дегеніміз ол енді университеттік ауруханалар үлкен үлкен барлық ішінде барлық отделениялары бар үлкен аурухананы айтады жоғарғы деңгейдегі аурухана сеулдегі топ бес ең қымбат ең күшті топ бес ауруханаға кіретін ауруханалар да бар сіздерге қазір осы топ бес ауруханаға кіретін чекаптың бағасы мен жай қарапайым университеттік бағаның чекаптың бағасын сіздерге салыстырып көрсететін боламын әрине мына аурухананың бағасы нақты мынанша деп айтпаймын өйткені әр программа әр кезде бағасы сәл сәл өзгеріп тұратындықтан алды мен мысалға айтайын сеул университеттік больница үлкен больница айырмашылығы қандай деп ойлайсыздар басқа больницалардан тоңғы аппарат тоңғы деңгейдегі аппараттар тәжірибелі білікті шетелге бар, тәжірибе айналысып келген білікті, білікті білімді профессорлар және сол ақшаға сай сервисі жүреді ал енді университеттік больницада да әрине білікті білімді тәжірибелі профессорлар жұмыс істейді ол жақтың да аппараттары жақсы бірақ мына жақтыкі бәрібір соңғы дәрежеде болып тұрады ақшасына сай сервис аламын деп ойласаңыздар болады ал енді жаңағы мен мақтап жатқан топ бес ауруханалардың чекаптың бағасы қанша тұрады деп ойлайсыздар ең базасы шамамен нақты емес бір миллион үш жүз алпыс мың тұруы мүмкін теңгемен қасына шығарып қоямын бұл суммаға не кіреді қандай программа кіреді алдымен қан тапсыру бұл қан тапсыру арқылы жеті сегіз түрлі сіздің ауруыңызды қарап беретін биологиялық сіздің жасыңыз бен қан тобыңызға дейін анықтап беретін қан кіреді одан кейін бойыңызды іштегі артық салмағыңызды мускулаңызды барлығын есептеп беретіндер кіреді және де сіздің көзіңізді тексеру есту қабілетіңізді көру қабілетіңізді жаңағы барлығын барлығын бөлек тексереді одан бөлек әрине бүйрек бауыр асқазан өт өкпе ә, зоб барлығы жеке жеке узимен тексереді және де жаңа асқазан деп айтып өттім ғой асқазанды гастроскопия шлангі жұту болады шлангі жұту арқылы ішінде гастрит бар ма немесе бактерия бар ма барлығын жеке жеке ажыратып айтып береді осылай жеке тексерілгеннен кейін қанша уақыт қанша күн тексерілеміз деп айтуларыңыз мүмкін екі үш сағат уақыттарыңыз кетеді таңертең ерте барасыз түске дейін тірлігіңіздің барлығы бітіп қалады бір жеті бес күнде немесе бір жетіде жауабы шығады жауабын арнайы сол білікті маманмен профессордың қабылдауында болып сіздің денеңізде қазір қандай өзгерістер болып жатыр срочно қай жерден бастап емделу керек жеке жеке профессор сізді алдына отырғызып қойып сізді компьютерді көрсетіп отырып сіздің денеңізді түсіндіреді ы кейбір осы кореяда тұратын жандардың ішінде ой қойшы артық ақша кәрістердікі тек ақша жасау ғой денім сау ауырмаймын деген жандардың ішінде әрине асылық айтпаймын бірақ сондай жандардың ішінде көкірегінде жара пайда болып жатқан жандар өзі білмейді мен көкірегім ауырмайды деп айтады бірақ көкірегінде жара кейбіреулердің раққа кетіп бара жатқандары біреулердің қатерлісік болып қалғандарын білмей жүрген жа бүйрегім ауырып жатыр ауыр жұмыстан екенін деп біліп жүре бердім мен оны ондай деп ойлаған жоқпын деп бірақ бүйрегінің қазір қатерлеске айналып бара жатқанын осы чекап арқылы біліп жатқан жандар бар мүмкіндік болса басқадан ақшаны аясаңыздар да денсаулықтарыңыздан аямаңыздар деп айтамын екінші деңгейдегі университеттік деңгей университеттік ауруханалардың бағалары мына жерде бір ең базасы алты жүз тоқсан мың воннан басталуы мүмкін бұл жерде де программа почти бірдей болады көз құлақ асқазан бүйрек бауыр өт өкпе барлығын бірдей тексереді бұл жерде де бір аптадан кейін дәрігердің қабылдауында болып барлығын не істей аласыз айтқым келетіні бағасына сай сервис пен бағасына сай аппараттардың әртүрлі деңгейі болу әбден мүмкін басқалары бірдей деп айта аламын енді осылай емделіп қарасаңыздар болады негізінде ой құлтынай сен өзіңнің жұмысыңды жарнамалай бермеші деп айтуларыңыз мүмкін ешқандай да жарнама емес менің бейнежазбамды көрген бір адамға болса да көмегім тиіп бір адам болса да барып өзінің денсаулығын алдын ала барып емделіп қаралатын болса ондан асқан маған бақыт жоқ маған ол ешқандай да жарнама емес екенін ғана жет келеді дәл осылай кәрістер осы университеттік ауруханаларға осы топ бес ауруханаларға келу үшін тегудан пусаннан тежодан алыс жерлерден пойызбен келіп неше ай бұрын кезекке отырып жақсы ауруханаларда жақсы профессорлардың қабылдауында болады менімен -мен бірге ауруханаға бар жүрген жандар жақсы біледі қай ауруханаға бармасақ та кәрістер өте көп кезекте күтіп отырған кәрістер өте көп ал бізде шетел азаматтары болғандықтан біз сақтандырусыз барамыз ғой сондықтан бізде сәл кезек азырақ тез тез кезекке тұра аламыз ал кәрістер бірнеше ай бұрын жазылады сол кезекке тұру үшін егер де мүмкіндіктеріңіз болса аурудың кішкентай кезінде енді бірден что то біртүрлі болып жүрмін кезде тексеріліп дәрімен емделетін кезде емделіп алған жақсы ертең оны отамен емдетіп жүрмей негізі шынында да және де мен бір мынандай жандарды өте қатты жақсы көремін жақын арада мысалға бір ер бала өзінің ата анасын ауылдағы қазақстандағы ата анасын өзі осы жұмыс істейді шақыртып толығымен бастан аяқ жаңа чекаптан толық диагностикадан өткізіп енді үлкен кісілер болғандықтан ауруы көп қой ана жер ауырады мына жер ауырады солардың әрбір дәрісін екі үш айлық дәріден сұрап сумкаларына салып емдетіп кореяны көрсетіп шығарып сал кезде ана баланың кө, түрін көрсеңіз ата анасының қуанғанын көріп бала жай ғана бақытты сондайды көрген кезде айтамын да сіз жарайсыз молодец сіз көп адамның бұндай қолынан келе бермейді деп айтса қашанғы жүреміз кореяда қашанғы осындай состояниеде жүретінімізді білейміз ғой бар кезде ата анамызға көмектесіп алайық та ата анамыз бүгінашан қай уақыт қашанға дейін менің қасымда жүреді деп айтқанын көрген кезде шыны керек бәрібір басқаша сезімде болады екенсің кореяда жұмыс істеп табысты керемет тауып жатырмын деген күннің өзінде де бүкіл ақшасын айдалаға шашпай ата анасын ата анасын көрсет ата енесін емдетіп жатқан адамдарды көрген кезде қуанып қаласың шыны керек айтқым келетіні әрбір нәрсені біз алдын ала алдын ала қарап көрейікші ең кішкентай мен қазір бір таблеткамен ішуге болатын кезде емделетін кезде қарап көрейік біз не істейміз қазақтар қой берші қой берші деп жүре беріп ең соңында ертерек келмедіңіздер ма деп айтқан кезде әсіресе тісті айтып кетейінші осы жерде тісімізді мысалға біз құрттап ауырып анальгин ішіп жүре береміз кетаноп ішіп жүреміз әр түрлі дәрілерді ішіп тісіміз ауырған сайын дәрімен жүре береміз да ең соңында болмайды уже шыдай алмаймын деп ойға барған кезде не айтады емдей алмаймыз бұны емдегеннен имплант салдырғаныңыз немесе пломба салдырғаныңыз арзанға шығады деген кезде мына тісті емдеу мүмкін емес жұлып тастау керек деген кезде біз стоматологияға барамыз ал бұларда кәрістерде кішкентай кезінен әр алты ай сайын бір рет барып арасындағы тастарын тазалатып тістеріне өте қатты мән береді сондықтан өзімізге қарасақ аурудың алдын алсақ ұзақ өмір сүреміз деп айтамын деніміз сау болсын бастысы ауырмайықшы ауырмасақ мен ауырмасам менің денім сау болатын болса айналамның бәрі бақытты деп айта аламын дендеріңіз сау болсын жандарым сол барлықтарыңызды жақсы көремін келесі бейнекездескенше сау болыңыздар